Бүгінде әлем халқының саны 8 миллиардқа жуықтайды, соның 55% қалаларда тұрады. Біріккен ұлттар ұйымының болжамы бойынша 2050 жылы жер бетіндегі қала халқының үлесі 68% құрайды. Мұның салдарынан қалалық қызметтерге деген сұраныс одан сайын артады. Кедергілер мен қысымдар ұлғая түспек. Экономистер болса, қалаларда әлемдік экономиканың 70% шоғырланғанын айтып отыр. Бұл көрсеткіш неғұрлым өсетін болса, ірі салаларды басқару соғырлым қиындайды. Осы кезде ақылды қалалар дамыған елдерге әкімшілік істерін басқаруға жәрдемдеспек. Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер! Эфирде Smart Oral бағдарламасы. Сандық технология жетістігін бірге бағамдайық. Арна қосулы болсын. Смарт қалаларға тоқталмас бұрын, ақылды қала деп нені айтамыз деген сауалға тоқталып өтсек, әдетте ақылды қалалардың экономикасы жоғары, басқару жүйесі жүйеленген, инфрақұрылымы жетілген, барлық талаптарға сай болар, тұрғындары да цифрлық тұрғыдан сауатты әрі жаңашылдыққа бейім келеді. Критерийлеріне келер болсақ, 4G мобильді байланысы, Wi-Fi-ға кіретін көп нүктелері, ақылды паркинг, жол қозғалысының оңтайландырылған жүйесі, мемлекеттік қызметтердің онлайн форматта қол жетімділігі, азаматтардың азаматтық позициясының белсенділігі, қоқыс қалдықтарын өңдейтін аппараттары және тағы да басқа белгілері болады. Ендеше аталған жаңа технологияның игілігін көріп отырған әлемнің ақылды қалаларына кезек берсек. Лондон. Тұрғын саны 9 миллионнан асады, аумағы 1572 шаршы километр. Жоғары білімді халық санынан әлемде 2-ші орында, ал университеттер сапасы бойынша 11-ші орында. 2019 жылы Times Asia Education World University Rankings рейтингінде үздік 40 жоғары оқу орындары қатарына Лондондағы 4 университет қосылды. Бұрын Лондонда транспорттық мәселелер көп болатын, көлік тұрақтары да тапшы еді. Содан 2002 жылы транспорттық реформа болып, көлік тұрақтары ақылы режимге көшіп, артынша смарт жүйеге өтті. Осылайша аталған саладағы түйткілдер өз түйінін тапты. Бүгінде Лондон қаржылық және техникалық хаб бойынша Еуропа елдерінің арасында 2-ші орынға ие. Бұл көрсеткішке олар Smart City концепциясының арқасында қол жеткізіп отыр. Мұнда да Сингапурдағыдай ақылды көлік тұрақтары бар. Сондай-ақ 2002 жылдан бері мұнда төлем жүйесі толықтай цифрлық форматқа көшкен. Қазіргі таңда олар дәл осы транспорт саласын дамытуға ерекше көңіл бөлуде. Осылайша бұл қала тарихи қателіктерді жоюға талпынып, жаңа жүйеге толықтай өтіп жатыр. Лондонда қоқыс мәселесі де өз шешімін тапқан. Англия басшылығы Лондон қаласын заманауи шаһарлардың бірі ретінде көрсеткісі келгендіктен түрлі жобаларды іске асыруда. Енді Ұлыбритания астанасының орталық көшелерінен сұйық кристалды экрандары бар ақылды қоқыс шашектерін көре аласыз. Лондонда орын алған тәртіпсіздікті ескерген қала басшылығы бұл жәшіктердің күшейтілген нұсқалары жасатқан. Сонымен қатар бұндай жәшіктер кішігірім жарылғыш заттың күшіне төтеп бере алады. Жәшіктің бүйір қырларында орналасқан LCD дисплей қала қонақтарын өзекті жаңалықтармен таныстырады. Экран беттеріне келіп түскен ақпарат әрдайым өзекті болу үшін Wi-Fi модулі арқылы ғаламторға қосылады. Қазіргі уақытта Лондонда әрқайсысының құны 47 мың ақш долларын құрайтын жәшіктердің 100-ден астам данасы тұр. Осындай жәшіктерді орнатуды Нью-Йорк, Токио, Сингапур қалалары да қолға алған. Біздің елге де осындай ақылды жәшіктер керек ау. Ақылды қалалардың жаһандық рейтингіне Қазақстан қалаларынан 2 мегаполис еніп отыр. Олар Нұр-Сұлтан және Алматы қалалары. Нұр-Сұлтан қаласы осыдан тура 2 жыл бұрын IDC Smart City деп аталатын әлемдік ақылды қаланың жетілуін бағалайтын модельде 2,48 балды иеленді. Бұл көрсеткіш бойынша ең цифрлық мемлекет саналатын Сингапурдың өзі 4,14 балды алған болатын. Әлемдегі ең жайлы әрі әдемі қала Дубай болса 3,1
оннан алты балды емденген екен. Өз кезегінде еліміздегі миллионер қала саналатын Алматы ақылды қалалар категориясы бойынша көптеген қалалардан оқ бойы озық тұр. Әлемнің 165 қаласы қатысқан. Жаһандық рейтингте Санкт-Петербург, Рио-де-Жанейро, Кейптон сынды ірі қалаларды артқа қалдырып, 118-ші орынға табан тіреді. Жалпы айтқанда, ақылды қала концепциясы бойынша Қазақстан аймақтары мынаған ұмтылады. Нұр-Сұлтан қоғамдық қауіпсіздік пен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласын одан сайын жандандыруға, Алматы көлік саласын тиімді басқаруға, Шығыс Қазақстан облысы экология мен бизнесті дамытуға, Жамбыл облысы қауіпсіздік саласын күшейтуге, оңтүстік Қазақстан облысы білім беру саласын жақсартуға, ал Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау мен тұрғын үй коммуналдық шаруашылық саласын оңтайландыруға ден қойып отыр. Облыс басшылығы Нұр-Сұлтан мен басқа да әлем қалаларының тәжірибесін талдай келе шаһарда Smart City бағдарламасы элементтерін негізге ала отырып, түрлі инновациялық жобаларды жүзеге асыруда. Бұл бағдарламалардың барлығы бірінші кезекте қала тұрғындарының өмір сүру деңгейінің сапасын көтеруді көздейді. Сондай-ақ жүйеңшінан жалғасқан сыбайлас жемқорлық індетіне тосқауыл қойып, кез келген қызмет түріне қолжетімділікті арттыруға бағытталған. Соған сай IT-компаниялар мен тың жобалар қолға алынып, нақты жұмыстар атқарылуда. Бүгінгі таңда ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктерде жоқ емес. 2019 жылы сіздер бәрімізге мәлім, Орал қаласы ақылды қаланың қатарына қосылды. Алматы, Астана мен Қарағанды үшінші орында болып. Ол да бір, былай қарағанда осы Орал қаласының IT-компанияларының жетістігі деп ойлаймын. Сондықтан осы енді жетістікке жету оңай да, бірақ сол жетістікті бір қалыпта ұстап қалу өте қиын. Сондықтан сол деңгейді ұстауға тырысуға атсалысудамыз. Енді командамда 15 қызметкері бар, сол енді болашақта соны кеңейту деген ойым бар. Әрмен қарай енді сол жаңа талапқа сай жаңағыдай бетке ұстар IT компания атану үшін әрине көп еңбектену керек. Сондықтан осы жылмен жыл осындай жобалар көбеюде. Енді биылғы жылы білесі 2020-да әрине бүкіл кәсіпкерліктерге қиындыққа соқты. Сол қиындыққа қарамастан, біз осы жоба арқылы басқа көзқараспен қарап, басқа да сондай бір жаңағы жетілдірген жобаларды іске асырыватырық. Енді соңғы кезде мына Тикет07, Гиз07 деген жобалар, мына Инвестпортал деген порталды қосыватырық. Енді күнді күнге сайттардың немесе осын жаңағыдай интерактивті жобалардың немесе сандары көбеюде, бірақ енді солардың әрқайсысының функционалдық талаптары әртүрлі болғанымен былай енді нелер түбі бір. Сондықтан осы болашақта мен ойлаймын, мына осы IT технологияны енді бүкіл салаларға енгізілген ғой, бүкіл салаларда еніп жатыр. Соны бір бірімен жаңағыдай байланыс арқылы оны жаңағыдай адамзатқа көмектесіп, мына әлеуметтік желі арқылы осын әлеуметтік жағдай жасап, осы өңірге пайдасын әкелсе деген бір арман бар. Енді өзімнің IT саласында жасап жатқаныма 2003-тен бастап енді тәжірибем мол, бірақ енді осы кәсіпкерлік бет бұрғаным 3 жылдан астам. Бірақ оның алдында да сондай бір жаңағыдай бағыт болды, себебі оған бір жаңағыдай сондай бір себеп келтіргені, бір семинардан өткен кезде мына финский технологияда сол кезде мысалы университетте мен педагог ретінде бастадым ғой, сол кезде мысалға Финляндияда финдер сабақ берген мұғалім, егер жаңағыдай заманауи жаңағыдай қазіргі заманда сыртта не отырғанын білмесе, студентке ол білім жаңағыдай ілім берілмейді екен. Сондықтан мысалы ретінде финансыда мысалы сабақ берсе, түске дейін сабақ беріп, түстен кейін барып мысалы банкте жұмыс жасап келеді екен. Сонда ол қазіргі уақытта не болып жатқаны жаңағыдай хабардар. Сонда ол студентке практикалық тұрғыда беріледі және теориялық тұрғыда беріледі деген сөз. Сол кезде сол жаңағыдай ой түйіп, сол бағытты көздеп жаңағыдай қосымша жұмыс жасап жаңағыдай чтобы заманауи қатар жүргізіп, қатар жүргізу ол бір бөлек, екінші бөлегі жаңағыдай қазіргі заманауи тенденция әлем қайда кетіп жатыр деген мысалы сода қалып қоймау мақсат. Соны жаңағыдай сол мақсат тұтып сол жолға түскен кезде мен жаңағыдай әрине ол қиын шешім қалды. Сол кезде көзім жеткеннен кейін барып осы бизнес саласына көз бұрдым. Енді қазіргі уақытта 100-ден астам жоба бар, 200-ге жетіп қалды деп ойлаймын. Бастапқы кезде әрине санап жүрдік, бір жоба екі жоба деп, қазір енді саннан
Барганда не так шатастык енді, оны енді айтады ғой енді. Бір жағына жоба болмағанда жаман, жұмыс жоқ деп жүресің, жоба көп болғанда жаман деп айтамыз, оның кезде үргір алмаймыз мысалға. Енді әрмен қарай оны бір әсіресе бізде мына не ғой мерзімдік, мысалы жаз, күз кезде көп болады, мына жыл бітер кезде жаңағыдай жабу керек, ескі тапсырыстар көп болады. Көлденен шығып қалады басқа жобалар, соны жауып нетіп отырған кезде қыста бір-екі айда кішкене бір уақыт болады, сол кезде бір жаңағы көзімізді ашып өзіміздің жаңағыдай портфолиомызды жаңартып сол кезде бір уақыт болады. Ал қалған кезде жаңағыдай кейбіреулер жаңағы сайтқа кіріп жатады, сіздерге неге жаңалықтар неге жаңартылмай жатыр деп, мен айтамын қолымыз тимейді, қол бір қол тигенде жаңартамыз деп. Сондай бір не бар. Енді бағыт бізде білім саласы, мәдениет саласы, басқа да салалар, әсіресе мына енді соғын тарапта мына жеке адамдар жаңағыдай жеке тұлғалар келіп жаңағыдай өздерінің бір идеяларын айтады. Оларда әрине енді ондай бір бюджеттік тарапынан енді кішкене ондай аздау, сондықтан бірақ оларға да жаңағы қол ұшымызды тигізуге тырысамыз. Себебі көптеген жаңағыдай дарынды адамдардың идеялары сол ойларында жаңағы өздерінде қалып қояды. Оны дамытпаса әрине ол жаңағы енгізілмеген идея болып солай болып қалмау үшін жаңағыдай қол ұшымыз тигізуге тырысамыз. Әрине енді идея көп, бірақ оны енгізудің бір жолын табу өте қиын. Соны сол мәселені шешу үшін осындай IT компания құрып, жаңағыдай IT мамандарының бастарын қосып, осындай жаңағыдай жетістікке жетіп жатыр. Мен ойлаймын, болашақта да тағы да жаңа-жаңа бір нелер, керемет жобалар іске асады деп. Барлық іс бір нүктемен басқаруға негізделген цифрлы Қазақстан аясында өңірлік жас ғалымдардың қадамдары әрине бәрекелді деуге әбден лайық. Олардың ақылды қала абыройлы мәртебесіне ұмтылған қайқай жобасы да ерекше назар аударды. Шетелдік ғалымдар жүзеге асырып жатқан жаңашылдықты біздің мамандар да ойлап табуға қабілетті. Тек ол үшін дұрыс бағыт-бағдар бере білу керек. IT компания құрып оған қазақ жастарын тартудағы негізгі мақсатым да осы, дейді компанияның бас директоры Дәурен Ғабдолла. Осы соңғы жобада бізде мысалға әсіресе 2017 жылы экспо көрмесінде болған барыз. Сол кезде мысалға барған кезде, мысалға көп барған кезде мысалға жаңағы әшекей, жаңағы концерт болып отырады. Сол көзқарас, әр адамның көзқарасы бөлек қой. Мысалы мен көзқарасым жаңағы технология жайлы. Мысалы тұрған мына техника қанша тұрады, ол қайдан келген, маркасы қандай, ол қалай істеген, сондай көзқараспен қараған кезде сол жасаған бүкіл ненің бәрін, жобалың бәрін біздің қолымыздан келеді екен. Сол кезде әрине ішімнен жаңағыдай күйдім, неге жаңағыдай біздің қазақстандық IT мамандарының қолынан келетін нәрсе неге шетелдік жасайды деп деген сияқты намыс оянды сол кезде. Сол 2017-де мен жаңағыдай шешім қабылдадым. Осы 2018-де жаңағы университеттен жұмыстан шығып осындай команда құрып бөлек жаңағыдай IT командамен жасақтап кеттім. Енді соңғы кезде жаңағы беткестар сондай бір айтады ғой, бір қатты керемет бір жоба жасаған кезде сондай бір жаңағыдай не болады, мақтаныш пайда болады, сондай бір сезім. Соңғы мына соғыс ардагері Мәншүк Мәметованың музейінің диаграммасын 3D маппинг технологиясы алғашқы рет енгізіп өзім жасақтап енгіздік, жобаны қостық. Сол кезде керемет жоба болып шықты деп ойлаймын. Осы мына карантинге байланысты ашылу салтанаты 22 маусымда болды. Ғалина Жәмелдинович облыс әкімінің жаңағы ашылуымен. Енді мына қыркүйек айында карантин біткесін мына мектеп оқушылары болсын, студенттерге керемет бір не болады, әсер беретін өзімді жоба деп ойлаймын. Облыс әкімі тапсырмасымен өңір халқының мәдени өмірі мен бос уақытын тиімді ұйымдастыру мақсатында тикет07.кз сайты іске қосылды. Сайтта өңір бойынша жоспарланған іс-шаралар тізімі, сонымен қоса театр, мұражай, концерт, кино, түрлі турлар, фитнес, ойын-сауық, мастер-класстар, курстар орналастырылған. Сайт күнтізбесі арқылы бүгінгі алдағы уақытта өткізілетін іс-шаралармен таныса аласыз. Ал өткен шаралар архивте сақталады. Сайтта қолданушылармен кері байланыс, қаралым санының статистикасы да қарастырылған. Сондай ақ тикет07.кз арқылы облыс аумағында өтетін шараларға билет сатып алуға болады. Электронды билетті QR-код арқылы көрсете аласыз. Мұндағы материалдардың барлығы апта сайын толықтырылып, жаңартылып отырады. Тикет жобасы 2019 қарашасында несін жасақтап бастадық. Енді жоба қолымызға карантин кезінде көп себебін келтірді. Себебі өзіңізге мәлім, бүкіл жаңағыдай ақылы сататын билеттер сатылмай қалды деген сияқты. Баратын жер бармай қалды. Сол кезде мысалға тегін қай жерде афиша онлайн режимде болатын, соның бәрін бір ыңғай бір жүйеге жинақтаудың бір, ол да бір
Алина Жеменовичтің идеясы, сондай бір тарап, талап қойып, сол жоба іске асатын болатын. Енді қазір уақытта ол жоба жалғасуда. Енді ол жоба бір тапсырмасын болған, бүкіл саланы қамтиды. Білім саласын болсын, спорт саласын болсын, мәдени саласын болсын. Сондықтан мен ойлаймын, болашақта ол жаңағыдай бірыңғай бір шараны бақылап шығып көретіндей бір бірыңғай портал болады деп ойлаймын. Мына тикет болсын, мына енді аймақтық регионы номері 07 ғой. Сол жаңағы 07-ге бағыттап тикет 07.кз сайтына кіріп, жаңағыдай енді осы карантин бітісімен жаңағыдай ақылы билеттер болса, ақылы билеттерді алатындай мүмкіндік функциясын жасатып қойдық. Ал енді жаңағы тегін шара кіретінде афишалық шоу, ол Қазақстанда алғашқы рет жоба. Мына неге карантинге байланысты енгізілген жоба болады. Енді басқа аймақтарда білмеймін, ол сондай бір жоба болдым, болған жоқ, бірақ осындай идея облыстық әкім тапсырысымен туындаған идея. Тикет 07.кз бұл Батыс Қазақстан облысының білім беру, мәдени және спорттық шаралар туралы ақпараттық сайт болып табылады. Бұндағы негізгі біздің мақсатымыз қала тұрғындарын және қонақтарын алдағы болатын онлайн шаралар туралы жалпы хабардар ету. Сонымен қатар осы мәдени мекемелерге көмек болып табылады. Бұнда жалпы болатын онлайн шаралардың афишалары ілінеді. Суреттері, қысқаша мағлұматтар беріледі, қайда болады, қандай мақсатта. Сонымен қатар әлеуметтік желілерде болса, соған сілтемелер көрсетіледі. Сонымен қатар бұнда біздің тұрғындар тек қана шара туралы емес, сонымен қатар 3D турлар, 3D концерттер, экскурсиялар, виртуалды турларды да қарауға мүмкіндігі бар. Мүмкіндігі бар үйде отырып та. Сонымен қатар киелі жерлерге де саяхат жасауларына болады. Сол жалпы тоқталып көрсетіп кетсем. Мысалы, мында көріп отқандарыңыздай музей, кітапхана, концерттердің афишалары ілініп тұр. Ал жоғарында жалпы солардың әрбір бөлімдерлері бойынша тұр. Мысалы, кітапханаға кіретін болсақ, мында болатын қысқаша туралы көрсетілген атауына бассақ, осы болатын шара туралы қысқаша мәліметте көрсетілген, басталуы қай уақытта, ұзақтығы және мінісі сілтемелерде көрсетілген. Жаңағы айтқан үшті турларды көрсететін болсақ, бұнда біздің қаламыздың музейлеріне виртуалды түрде саяхат жасауға болады. Қазір ашып көрсетейін. Мысалы, біздің өлкетану музейіне өздері ашып, қарап, мүмкіндіктері бар. Сонымен қатар мында да жанында көрсетілген қай қабатқа, қай жерге барғысы келеді, соны басып өтуіне де болады. Біздің өлкемізден шыққан күйшілеріміз, әншілеріміз, композиторларымыз, жазушыларымыз аз емес. Келесі залымыз өнер залы. Күй атасы Құрманғазы Сабырбаев. 1823 жылы Жаңғал ауданы ішіндегі ауылында келген. Атақты күйлері Сарыарқа, Балбырауын, Адай. Осылай үйде отырып экскурсия көруіне де болады. Әлі де бізге келіп жатыр, шаралар болып жатыр, карантинге байланысты барлы, онлайн болып жатыр. Сонымен қатар, мысалы, концертті де көруге болады 360 градуста бұру арқылы. Қазір көрсетейін. Мысалы, концертте отырғанда сезіну үшін байдыр болады. Бұл сайт арқылы біз электронды түрде билет сату мүмкіндігін қостық. Ол қазір негізі бар, тек карантинге байланысты әзірге тоқтап тұр. Шара, осы карантин шарасы біткеннен кейін осы музей, театрлар, кинотеатрлар жұмысын бастаған кезде, бұл да электрондық билет сату да басталады.
Бүгінгі таңда елімізде мұражайлардың маңыздылығын арттыру үшін интерактивті музейлер қатары көбейіп келеді. Бай жәдігерлер қоры біртіндеп электронды базаға енгізілуде. Бұл қазіргі заман талабы. Виртуалды тур құруға музей экспонаттарының үш өлшемді модельдерін және интерактивті кешенді бағдарлама жасақтауға бағытталған жұмыстар біздің қаламызда да сәтті жалғасын табуда. Бейнешоу, панорамалық проекциялар, интерактивті макеттар, 3D инфографика, видеоқабырғалар және тағы басқа заманауи технология жетістіктері жас ұрпақтың тарих тереміне үңілуге деген құштарлығын оятып қана қоймай, сандық технологияның тілін түсінуге де септесері сөзсіз. Мәселен, мына алдарыңызда тұрған виртуалды промоутер мұражай жәдігерлерімен қоса кітапхана көрмелерін де үш тілде бірдей таныстырып, көпшілік шараларда кит қызметін атқарады. Жобаны біз бірге алып келдік, сонда оның дәнде артықшылығы көрінді. Күні бүгінде туристердің өңірімізге келуі 18%-ға артып отыр. Осыған орай қала қонақтарын туристерді және тұрғындарды нақты ақпараттармен қамтамасыз ету мақсатында yes07.kz сайты іске қосылды. Электронды панельде облыстың барлық аудандары мен елді мекендеріне қатынайтын жолдар, жанар жағармай құю бекеттері және тамақтанатын орындар көрсетілген. Сондай-ақ жөндеу жұмыстары жүріп жатқан жолдар жөнінде толық мәліметтер де бар. Екінші жоба бұл біздің Батыс Қазақстан облысының жолдар басқармасының тапсырысымен. Бұл Батыс Қазақстан облысының жолдар интерактивті картасы. Бұнда негізгі мақсат, мысалы, мына аудандарға, шалғай жатқан ауылдарға бару жолдарын көрсету, тұрғындарға сол жағынан көмек көрсету болып табылады. Сонымен қатар жол кезінде, мысалы, кафелер, демалатын орындар. Қала қонақтарына да пайдалы да? Әрине. Машина ондайтын орындар, қай жерде орналасқан соны көрсету болып табылады. Бұл енді тұрғындарға өте бір жақсы көмек болады деп ойлаймын. Сонымен қатар бұл GPS арқылы да қолдануға мүмкіндік бар. GIS07.kz сайты. Бұны деген жаңа тұрғындар немесе қала қонақтары мобильдік қосымша арқылы жүктеп ала алады да, телефондарына да? Иә, болады әрине. Жүктеу арқылы, қарау арқылы өзінің бағыттарын анықтап көрсетіп, сон жол жүру күнін көрсетеді. Бір нәрсені сұрасам, бұл жаңа қазір бәріміз қолданып жүрген ТУГИС бар ғой, содан айырмашылығы қанша? ТУГИС бұл білесіздер тек қала ішінде. Қала ішіндегі көшелермен жүруге болады. Ал біздің ерекшелік бұнда елді мекендер арасындағы қашықтықты көрсетеді. Қашықтықта жол бағыттарын барлығын көрсетеді. Бұған яғни бүткіл 12 аудан, бүткіл барлығы қамтылған. Және де мұнда қазіргі жөнделіп жатқан жолдар, соларды көрсетілген. Қандай жолдар жөнделуде. Және де мұнда көріп отырғандарыңыздай, мұнда көк сызықпен бұл республикалық жолдар. Мұнда қызыл мен облыстық, ал жасыл мен ауылдық елді мекендер арасындағы жолдар көрсетілген. Мысалы, мына жөнделіп жатқан жолдарды қарайтын болсақ, мына көрсетілген әрқайсы атауларымен де жазылған, 2019-тан бері істеліп жатқан жолдарда көрсетілген. Сонымен қатар мында бағыттарды мысалы таңдайтын болсақ, мысалы Оралдан, мысалы қайда барсақ, Жалпақталға барып келдік, мысалы көрсетілген, мысалы Чапайға дейін жол жүріп, ары қарай жол жүретін жолдар көрсетілген. Бұнда енді телефон арқылы істелген, GPS арқылы қосылғанда сіздер бағыттарын көрсетіп, және мұнда әртүрлі мост дейміз ғой,
соларды да белгілеп айтады, қай шақырымда қандай мостар көрсетілген. Осындай жоба. Қорытындыласақ, интеллектуалды қалалар болашақта өз маңызын жоймайды. Себебі дәл осы ақылды қалалар арқылы пайдалы ресурстардың жаңа көздерін ашу оңай болады. Бұл бірінші десек, екіншіден цифрлық мегаполис IT секторының дамуына баға жетпес табыс әкеледі. Үшіншіден, ол қазіргі тәуекелдер мен шындықтарға жауап бере алады. Төртіншіден, азаматтардың талап-тілектері орындалып, жайлы өмір орнайды. Ал бесіншіден, мемлекет экономикалық тұрғыда қуатты әлеуметтік тұрғыдан әлеуетті елге айналады. Ғұлама ғалым Әл-Фарабидің қайырымды қала тұрғындары трактатында көзқарастарымен астасатын заманауи ақылды қала қадамдары қай дәуір, қай қоғам болмасын игілікке ұмтылатынын, адамдардың күн көру үшін емес, өмір сүру үшін ұйқысынан оянғысы келетінін тағы бір мәрте еске салып тұрғандай. Құрметті телекөрермендер, шаһар өміріндегі сандық технология жетістігін бүгінге осымен түйіндейміз. Эфирде көріскенше, амандықта олайық.